Енді 7-20-25 бағдарламасы бойынша баспанасы бар адамдарда пәтер алуы мүмкін. Бүгін Ұлттық банктың төрағасы үкіметке осындай ұсыныс тастады. Данияр Ақышев бұл бастаманы көп балалы аналардың қамы үшін деп отыр. Ал азаматтар мен сарапшылар ұсынысты қалай қабылдады? Әріптесім Бақнұр Әлібай біліп көрді. Алматыдағы кеңсесінен онлайн байланыс арқылы шығып, экрандағы келбетін ақпаратпен жасырған Ұлттық банктің төрағасы Данияр Ақышев 7-20-25-ті тездету үшін бірқатар өзгерістер енгізу туралы бастама көтерді. Қосымша баспана талап етілетін көптеген жағдай бар. Бұл тұрғын үй талаптарын жақсартатын көп балалы отбасылар, балаларына баспана сатып алатын ата-аналар, басқа географиялық өңірге көшетін азаматтар болуы мүмкін. Халықтың қажеттілігін назарға ала отырып, Ұлттық банк үкіметке бағдарламаға меншік құқығында баспанасы бар азаматтарға қатысу құқығын беру мүмкіндігін зерделеуді ұсынады. Бұл ақпарат тарала салысымен азаматтар қызу талқылай бастады. Біреулерінің үміті оянып жатса, өзгелерінің күдігі басым сияқты. Біз отбасында 5 адам бір пәтерде тұрамыз. Біз осы бағдарламаға қатыса аламыз ба? Дұрыс емес деп ойлаймын. Бірінші кезекте баспанасы жоқтарды баспанамен қамтамасыз етіп алу керек. Баспанасы барларға бере бастаса, тұрғын үйге деген сұраныс артады. Оның әсері тұрғын үйге деген бағаның көтерілуіне әкеледі. Тұрғын үйдің бағасы қымбаттаса, баспанасы жоқтар саны одан сайын көбейеді. Ал бұрынғы сенатор Уәлихан Қайсар болса, үкіметтің көп балалы отбасыларға бейімделгені дұрыс дейді, бірақ ұстанған қағидалармен келіспейді. Көп балалы адам отбасылар негізі көбінесе жағдай жоқ адамдар мысалы. Сондықтан оларға 7-20-25 деген бағдарламасы егер құқық берілсе мысалы, соның өзінде оларда мысалы 20% алғашқы взнос жасауға мысалы меніңше қабілеттілігі жағдайлар жоқ. Менімше, мына көп балалы семьяларға, егер Қазақстанда шын мәнінде, мысалы, Ұлттық банкі болсын, үкімет болсын, ойлайтын болса, оларға тіпті тегін беру керек, мысалы. 7-20-25 бағдарламасы бойынша өтініш қабылдау басталған 6 айдың ішінде 4250 өтініш мақұлданып, 1237 адамның қолын қайтарған. Данияр Ақышевтің бүгінгі ұсынысы үкіметтің қолдауына ие болып жатса, бұл сандар артуы мүмкін. Бақтынырбай, Нүркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.